Армысыздар ағайын, тікелей эфирде күн тәртібі хабары және оның жүргізушісі мен Еркін Байғабұлы. Қадірменді студия қонақтары, хабарымызға қош келдіңіздер. Бүгінгі күн тәртібі бағдарламасында мемлекеттік басқару ісінің тиімділігін арттыру және мемлекеттік қызметті дамыту мәселелерін жан-жақты талқылаймыз. Осы салаларда қандай жаңашылықтар бар, соңында сарапшылармен саралайтын боламыз. Енді хабарымызға қатысатын спикерлерімізді таныстыра кетейін. Азамат Жолманов, Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігі төрағасының орынбасары, Талғат Жақиянов, Қазақстан Республикасы президент жанындағы мемлекеттік басқару академиясы мемлекеттік саясат ұлттық мектебінің директоры. Сондай-ақ бізге Zoom арқылы байланысқа шығып тұрған спикерлеріміз бар. Жанерке Қайратқызы, саясаттанушы, Марғұлан Ермағанбетұлы, қоғамдық қор басшысы. Ең алдымен қадірменді спикерлер, осы хабарымызға қатысуға келісім бергендеріңіз үшін сіздерге барша көрермендеріміздің атынан алғысымызды жеткіземіз. Сонымен ең алғашқы сұрақты Азамат мырза өзіңізге қояйын деп тұрмын. Жалпы осы халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын ұсынғанымызға бір 5 жылдан аса уақыт өтті. Осы уақыт аралығында қандай жұмыстар жүзеге асты, нәтижелі жүріп жатыр ма, қандай оң нәтижелер бар? Ең алдымен осыған бір сараптама жасап өтсек. Жаңа өзіңіз де айтып кеткендей, осы халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын қабылдағанына 5 жыл болды. 2019 жылы есіңізде болса, содан бері бірқатар жұмыстар іске асырылды. Яғни президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев айтқандай, адам мемлекет үшін емес, мемлекет адам үшін деген қағиданың аясында бірқатар мемлекеттік аппаратпен, біздің мемлекеттік қызмет істері агенттігімен бірқатар жұмыстар атқарылды, бірлесіп. Яғни айта кететін болсақ, қысқаша ғана мына е-өтініш платформасы іске қосылды, е-петиция іске қосылды, одан басқа азаматтарды қабылдау орталығы ашылды мына министрліктер үйінде. Ол жақта сол белгілі кестеге сәйкес мемлекеттік органдардың жаңағы бірінші басшыларды, олардың орынбасарлары азаматтарды қабылдайды. Яғни бұл мемлекеттік аппаратқа да берілген үлкен мүмкіндік. Әрине. Осы азаматтардың талап өтініштерін тыңдау арқылы, оларды сараптау арқылы жиналған осы бүкіл проблемалардың салдарын емес, олардың себептерін шешуге бірден бір мүмкіндік. Осында жолдауда мемлекет басшысы айтып кеткен болатын, халықпен әрі қарай осындай түрде әрі қарай қоян қолтық тығыз жұмыс істеу қажет. Ашық, әділ, адал және осы адами бағдарланған сипатта жұмыс істеу қажеттілігін айтып өткен болатын. Осы орайда біздің агенттікте осы шілде айында жаңа тұжырымдама әзірленген болатын. Бұл тұжырымдама жаңа бағыттарын айтсаңыз, сол тұжырымдаманың жаңа мемлекет қызмет туралы заңды әзірлеуді көздейді. Қазіргі заңға келетін болсақ, ол тек қана мына механикалық мәселелерді дейміз ғой, мемлекет қызметке іріктеуді, оны өткеруді және тоқтату мәселелерін ғана қамтиды. Енді біздің ниетіміз осымен ғана шектелмей, мына мемлекет қызметшілердің миссиясын, мемлекеттік аппарат миссиясын, оның міндеттері мен талаптарын қарастыру. Яғни мемлекет қызметші қандай болу керек? Проактивті, артық бюрократиясы жұмыс істеуі қажет, адал болуы керек, әділ болуы керек, мына халықтың мұң мұқтажын ести білу керек және оны іске асыру білуі қажет. Әрине. Енді халық үшін ең маңыздысы не? Ол нәтиже. Бүгінгі проблемалардың ертеңгі шешімі болу керек. Осы тұрғыда біз осындай заңды әзірлеуді көздеп жатырмыз. Оны қабылданғасын толығырақ айтып кететін болармыз. Жақсы, енді осы жаңа айттыңыз ғой, түрлі осы тұжырымдамаға байланысты осы мемлекеттік қызметке тартудың да жолдары және мансаптық өсу бағытында да осы мемлекеттік қызметшілер бір жағынан мотивация беретіндей жаңа тетіктер іске қосылатындығы белгілі. Соларға да тоқталып өтсеңіз, өйткені мемлекеттік қызметке жұмысқа орналасқысы келетін адамдар бар, істеп жүрген адамдар бар, мысалы солардың бір жағынан ақпараттандырып өтсек. Қандай мәселелер қамтылып отыр, қандай жаңа тетіктер, жаңашылықтар іске асырылатын болады? Енді ең біріншісі, осы мемлекет басшымыз айтқандай,
мемлекеттік қызметке осы жан жақтан жеке сектордан болсын, квазимемлекеттік сектордан болсын мамандарды білікті, білімді, сапалы мамандарды тарту қажеттілігін бірнеше рет атап өткен болатын. Осыған сәйкес біз біздің біліктілік талаптарына бірқатар өзгерістер енгізген болатынбыз. Яғни осы жеке секторда істеген жұмыс өтілін мемлекеттік қызметтегі жұмыс өтілге теңестіру. Яғни 9 жыл мысалы журналистикада істеген азамат қазіргі кезде департамент директор болып ақпарат министрлігіне келу әбден мүмкін. Барлық жолдар ашылды. Екіншісінен сонда оның тәжірибесі, біріншіден және өтілі сол салада істеп жүрген болса, бәрі есептеледі ғой. Барлығы есептеледі. Тек мемлекет қызмет істейтін адамдар ғана есептеледі. Жоқ. Енді бәрі еңбек өтілі есептеледі, иә? Бүкіл еңбек өтілі, тәжірибесі есептеледі. Бұл дегеніміз нағыз барлық салаларда осылай болады. Барлық салаларға бұл бірдей. Яғни бұл айтқанымыз нағыз меритократия. Көбісі меритократияны мансаптық өсу деп шатастырады. Яғни бүгін мен маман, екінші күн бас маман, сөйтіп тәжірибені жинап өсе беремін. Бұл меритократияға жатпайды. Меритократия бұл адамның білімін, оның біліктілігін, оның жұмыс тәжірибесін бүкілін қоса санағанда оны лайықты өзінің лауазымына тағайындау. Бұл нағыз меритократия. Екіншіден іріктеудің жаңа тетігін енгізіп жатырмыз. Енді ескі жүйеде білетін болсаңыз, тестілеу орталығына барып, заңнамаға қатысты тестін тапсырасыз, одан кейін сұхбатқа барып, сол сұхбаттың нәтижесімен не тағайындаласыз, не қайтып конкурстарға қатысасыз. Біз бұны толығымен ауыстырып жатырмыз. Мемлекет басшысы осы жолдауында айтып кетті, мемлекет қызметке кірерде азаматтардың мінез құлқын, оның білімін, осының барлығына назар аудару керек. Тәжірибесіне бәріне. Тәжірибесіне. Қазір кезде біз онлайн жүйеде бірқатар өзгерістерді енгізіп жатырмыз. Яғни заңнама 9-дан 4-ке дейін қысқартылды. Екіншіден адамның өзіне тән жеке құзыреттері мен қасиеттерін бағалайтын тесттер қосылды. Оның логикалық тұрғыдан, аналитикалық тұрғыдан бағалайтын тестілер қосылды. Одан кейін азамат енді тек қана осы сұхбат комиссияның шешімімен емес, осы бүкіл кезеңдерде жинаған балдардың жиынтығымен ұпайымен тағайындалады. Яғни бұл жүйе толығымен жан жақты баға беріледі екен ғой. Жан жақты баға беріліп, адами факторды болдырмауға барлық бұл автоматты түрде цифрлық жүзеге асады, иә? Цифрлық іріктеу. Оны цифрлық іріктеу деп баға береді оған. Жасанды интеллект емес, бірақ енді біздің машина платформа жүйе оған өзі баға беріп, жаңа тағы бір оның айта кететін бір плюсы, оны азамат онлайн түрде дүниенің кез келген нүктесінен тәуліктің кез келген уақытында тапсыра алады. Одан басқа қазіргі кезде бұл жаңа жүйеге 44 мемлекеттік орган қатысып жатыр. 26 жылдың басына дейін бүкіл мемлекеттік органдар кіретін болады. Яғни бұл жаңа іріктеу жүйесі өзінің позитивті жақтарын көрсетіп жатыр. Енді ескі жүйеге келетін болсақ, бұрын бір орынға 1-9 адам қатысқан болатын. Қазір жаңа жүйеде 4-ке жуық, бір орынға 4-ке жуық адам қатысып жатыр. Үміткер, үміткер. Саны арта бастады дейсіз ғой. Саны арта бастады. Яғни азаматтар жүйеге мемлекет қызметін іріктеудің әділдігіне сенімі артты. Енді бұл қысқаша ғана айтып өттім, бірақ агенттікте бірқатар жаңашылдықтар осы іске асырылып жатыр. Біздің төрағаның бастамасымен тұжырымдамада көптеген мәселелер қамтылды. Бұл мемлекет қызметшілердің әлеуметтік қорғау жағы. Оған да қазір тоқталамыз, хабарымыздың барысында сұрақтар қоятын боламыз. Қазір онда мен келесі сұрақ Талғат мырза өзіңізге қояйын. Енді мемлекет басшысы жолдауда да көтерген тағы да бір өзекті мәселе, бұл мемлекеттік басқарудың тиімділігін арттыру деген мәселе қойылды. Осы бағытта қандай жұмыстар, енді бізде қазір атқарып жатқан жұмыстар да бар ғой, әрі қарай атқарылатын жоспарлар қандай, тағы да қандай мәселелерге біз ерекше назар аударуымыз керек осы мемлекеттік басқарудың тиімділігін арттыру үшін? Рахмет. Енді кез келген саладағы жаңа бастамалардың барлығы қандай да бір өзгерістерге бейімделуден туындайды. Яғни бірінші кезекте бұл мынау толассыз жаһандық процестер ағып жатқан
күнделікті біздің өмірімізде әртүрлі жаңалықтарды алып келіп жатады. Сыртқы фактордың ықпалы өте жоғары. Ішкі фактор да бар. Ең бірінші кезектегі ішкі фактор бұл халықтың сұранысы деп айтар едім, иә. Мынау әртүрлі салалардағы өзгерістерге күнделікті халықтың бейімделуі. Яғни осы талаптардың барлығы өз кезегінде мемлекеттік басқару жүйесіне де жаңағыдай сындар артады, талаптар қояды, сәйкесінше ол бейімделу қажеттілігі туындайды. Яғни бүгінгі мемлекеттік басқару жүйесі ол өте мобильді болу керек. Міне осы сыртқы да ішкі де сұраныстарға уақытылы жауап беретін, қажет жағдайда қандай да бір өзекті мәселелердің, тәуекелдердің алдын алып отыратындай болжамдайтын, стратегиялық жоспарлайтын, ойлайтын осындай да міндеттерді атқару керек. Міне осы себептен бірінші кезектегі мемлекеттік басқару саласының алдында тұрған міндет ол бірінші білікті кадрлармен қамтамасыз ету болып табылады. Жаңағы Азамат мырза айтып өтті, қандай кадрларды жасақтауда қандай жаңалықтар болып жатқандығын. Шын мәнінде мынау қаңтар оқиғасынан кейінгі жағдайды алып қарайтын болсақ, мына мемлекеттік басқару жүйесінде үлкен тың сілкіністер пайда болды деп айтуға болады. Үлкен жаңалықтар туындап жатыр. Өйткені билік халықпен есептесу керек екен, санасу керек екен, және ең бірінші сол халыққа қызмет көрсету керектігін ұқты. Міне бұл тұрақтылықтың, келісімнің, дамудың кепілдігі осында жатқандығын түсінді. Сәйкесінше оның барлығын жүзеге асыратын жай айтқандай бірінші білікті кадрлар. Әрине. Жаңағы Азамат мырза айтқандай білікті кадрларды мемлекеттік қызметке тартудың механизмдері жетіліп жатыр бүгінде. Соның ішінде адами факторды алып тастау, яғни субъективизмді алып тастау, осы арқылы электрондық форматта цифрлық жүйелерге көшу дейсіз ғой. Сол арқылы іріктеудің мүмкіндіктерін атап өткендей, жаңағы айтқандай үлкен мүмкіндіктер тудырды. Әрине. Бұған дейін жаңағы мемлекеттік қызметке әкесінің, көкесінің арқасындағы кіреміз, пара берсең ғана кіресің деген түсініктердің барлығы сейіліп бара жатыр. Шынымен де бүгінде билікке деген сенімдер арта бастады. Екіншіден, жалпы мына жайттық жаһандану үрдісі өте қатты жүріп жатыр деп, оның барлығы жаңа технологиялар. Бірінші кезекте әртүрлі компьютерлік цифрлық технологиялар болып табылады. Міне осыларды енгізу өте маңызды. Бұл жерде кадрлардың ішінде де осы жаңалықтарға бейімделікші ол жастар болып табылады. Жастар ол локомотив, айтқанда қоғамды жаңартушы күш. Осы билікке де осындай талантты, мобильді жастар керек. Осы себептен де бүгінде президентіміз жастарға өте көп салмақ артып жатыр. Осы бағытта қандай жұмыстар атқарылып отыр? Міне ең алдымен мен айтарым, президенттік резервті, кадрлық резерв, яғни ең талантты деген жастар тарту. Және осы кадрлық резервті жасақтаудағы бір тенденцияға келетін болсақ, байқалатын үрдістің біреуі, ол мына тар ауқымдағы саланың мамандарының келуі. Яғни бұрын жаңағы заңгерлер бірыңғай топтасып келетін болса, саясаттанушылар келетін болса, қазір енді мынау ауыл шаруашылығы мамандары, жекелеген мына инженерлік техникалық саланың, өндірістің сала мамандары мемлекеттік қызметке келіп жатыр. Бұл өз кезегінде осы резервтен ертең күні жаңа мемлекеттік қызметке тағайындалатын болса, ол саланың маманы сол салаға барып жұмыс жасайды деген сөз. Бұл мемлекеттік аппаратты кәсібилендіруге жұмыс жасайды. Ең басты мүмкіндік. Қазір осы мемлекеттік аппаратты кәсібилендіру бағытында бұдан бөлек, мысал үшін, тағы бір жаңалықтардың біреуі бұл мына жоғарғы оқу орындарын үздік бітірген өңірлердегі жастарды мемлекеттік қызметке тарту өңірлердегі деңгейде, мысалы. Ол жерде де жақсы оқығандарды, жаңағы үлгерімі үздік дегендерді мемлекеттік қызметке тартады. Сәйкесінше ондай тәжірибелер өте көп. Мысалы үшін, қазір ауданға немесе тағы басқа жерлерге барсақ, бұрын біз кімді көретінбіз? Агрономия саласында, мысалы, ауыл шаруашылығы саласында бір заңгер отыратын, жаңағы экономика саласында басқа саланың маманы отыратын. Яғни бұл кәсіби мамандардың отырмауы өз кезегінде құзыреттілікті төмендетеді. Мемлекеттің жаңағы халыққа көрсететін қызметін, сапасын да төмендетеді. Сонда ол жастар, жаңа айттыңыз ғой, студент жастар, мысалы, бітіргеннен кейін жақсы оқу үлгерімі болса, ол жұмысқа сонда бір байқау арқылы өте ме, жаңа бірден қабылдана ма? Осыларда қандай мүмкіндік беріліп отыр жастарға? Айтсаңыз болады, иә? Талғат мырзамыздың айтып кеткен дұрыс айтып кетті. Яғни біздің жоғары оқу орындарын үздік бітірген, яғни ұпайы алған GPA
3,133-ден жоғары болса, yeah. бұл студенттер ауылдық және аудандық деңгейдегі төменгі лауазымдарға конкурстық іріктеусіз бірден орналасады, yeah? бірден қызметке орналаса алады. Екіншіден жаңа Талғат мырза айтып кеткендей, мен басын бастадым біліктілік талаптары жайлы. Yeah, yeah, yeah. Бұрын біліктілік талаптары мемлекеттік органдар өздері қарастырып, өздері бекітетін. Yeah. Яғни сол кезде осындай бір олқылықтар болып қалатын, яғни, ауыл шаруашылық маманның орнына заңгер, экономист, не басқа мамандар келеді. Кадр жетіспеушіліктер болатын. Yeah. Yeah. Қазіргі кезде бұл біліктілік талаптары агенттікпен келіседі. Mm-hmm. Яғни біз осы салаға қатысы жоқ мамандықтардың барлығын mm-hmm. алып тастап жатырмыз. Яғни сәулет құрылысы болса, сол сәулет құрылысына қатысты мамандар жұмыс істеу қажет. Yeah. Ауыл шаруашылығы болса, ауыл шаруашылық мамандар жұмыс істеу қажет. Бұл сапасына да жақсы сөйтеді ол, біліктілік yeah. жағынан, иә. Yeah. Сондықтан да осы мысалы, қазір аудан әкімдеріне де айтып жатырмыз, біздің аумақтық департаменттер арқылы. Алдын ала осы студенттермен жұмыс істеп, ауылдық, аудандық өздерінің бос вакансияларын толтыруына жоғарғы оқу орындарымен кәдімгідей қарым-қатынаста болу керек қой, қарым-қатынаста болу керек. Яғни олар бітіреміз дегенше олармен сөйлесіп, оларға жұмысты дайындап жұмысқа алып келу керек. Мынау ауыл шаруашылығы маманы болсын, жол салушы бір маман болсын, оның барлығын алдын ала жоспарлап, бір сараптамалық жұмыс алдын ала жүргізіп отыру керек сияқты. Бұл кадрлардың әлеуетін өсіруге бағытталған бірден бір шара. Екіншіден, осы мемлекет қызметке білікті, білімді мамандарды тарту жайлы тағы да толтырып кететін болсам, біз мемлекеттік органдарға осы агенттіктің келісімімен белгілі бір басшы лауазымдарға бірден адамдарды тағайындауға мүмкіндік бердік. Қазір өзіміз көріп жатырмыз, осындай 533 адам агенттіктің келісімімен тағайындалды. Осы жеке сектордағы кәсіпкерлер, өзінің саласындағы мықты мамандарды мемлекеттік қызметке тартып жатырмыз. Бұл ветеринария саласында болсын, мысалы, кез келген салада ғой. Темір жол саласындағы мамандар, әртүрлі осы қанша сала бар, соның барлығы қазір мемлекет қызметке кіріп жатыр. Яғни бұрынғыдай мына қиындатылған конкурстардан өтпей, бірден тағайындалады. Яғни оған тек қана бір талап қойылады, сен біліктілік талаптарына сәйкес келу керексің. Яғни өзің мамандығы бойынша. Мамандығын және жұмыс өтілің болу қажет. Және енді басқалайды құжаттарын тексереміз. Yeah. Осы мемлекет қызмет туралы заңы 16-шы бабына сәйкестігін қарастырып, тиісінше келісімді не келісімді береміз, не оны бермейміз. Жақсы. Жақсы. Енді қазір бізбен Zoom-мен қосылып тұрған спикерлерімізге де сұрақтар қойсақ, бұл арада мен қазір Марғұлан мырзаға алғашқы сұрағымды қояйын деп тұрмын. Жалпы енді соңғы жылдары мына ауыл әкімдерінің сайлау мәселесі қолға алынғандығы белгілі, одан кейін аудан әкімдерінде сайлау қазір басталды. Енді қала әкімдерінде сайлау мәселесі алдағы уақытта қолға алынатын болады. Бұл уақыттағы, бұл да енді осы мамандарды іріктеу бір жағынан жергілікті тиімді басқару мәселелеріне де тікелей қатысты ғой. Өйткені халық өзі тікелей сайлағаннан кейін ол әкімге талап та күшейеді, ол әкім де өз жұмысына беріліп жұмыс істейді. Әйтпесе бұрындары облыс әкімінің тағайындауымен немесе басқа да құрылымдардың тағайындауымен болған әкімдер кейде салғырт қарап жататын жағдай, немесе көп жұмыс істемей қалатын да жағдайлар болатын. Қазір енді тікелей сайлау болғаннан кейін жауапкершіліктер де артып жатыр. Жалпы Марғұлан мырза, бұл мәселеге байланысты өзіңіздің ойыңызды жеткізсеңіз. Армысыздар. Тақырыптың негізгі мемлекеттік басқаруға қатысты сияқты, бірақ біз қазір әңгімемізді мемлекеттік қызметке көп ауып кеткен сияқтымыз. Енді мен өзім ойымды қоссам, жалпы мемлекеттік қызметті кәсібилендіру бағытында рас көптеген үлкен жұмыстар жасалып жатыр. Соны бірі өзіңіз айтып кеткен әкімдердің сайлауы. Жалпы ауыл әкімдерінің сайлауы бұл кәсібилікпен бәсекелестікке алып келеді. Бәсекемен өткенде енді кәсіби мамандарды біз сұрыптай аламыз. Жалпы ауыл әкімдері ол 13 жылдан бері сайланып келе жатыр, 19-дан бері, 20-дан бері қазір халық сайлайды. Енді президентіміз айтқандай, келесі жылы енді аудан мен қала әкімдері сайланады, бұл да бір мемлекеттік қызметтердің ісіндегі жалпы жаңа қадамдар деп айтуға болады. Енді мен мынау мемлекеттік басқару тиімділігіне айтып кетсем, біз қазіргі таңда мынау
екі елді мекенде жүрміз, ол Жетісу облысы мен Шымкент қаласында. Бізде соңғы екі айдың ішінде 500-ге жуық кездесу жасадық. Мемлекеттік басқарудың тиімділігіне қатысты. Енді мемлекеттік басқаруды біз халықтың көзқарасымен қарайтын болсақ, жалпы оның бағалануы дұрыс халықтың тарапынан. Мен ойымша қазір әлі де халықтың, біз енді 40% ауылды елді мекенді сұрады ғой. Сол деңгейде жалпы мемлекеттік қызметкерлердің әлі кәсібилігін әлі де арттыру керек. Ол жерде үлкен проблема бар. Екіншіден, біз мынау 2000-ға жуық адамдармен сауалнама жасадық Жетісу облысында. Жалпы мемлекеттік қызметтердің сапасына қатысты. Әлі де көптеген жұмыс жасау керек. Өйткені халық тарапынан мемлекеттік қызметтерді мынау сапалы алуда, оны жаңағы онлайн форматта алу деген әлі біраз кенжелеп тұр. Бұл тұрғыда бізде коммуникация мәселесі төмен, әлі де енді төмен деп айтпай қоямын, бірақ көп жұмыс жасау керек. Төменгі деңгейдегі басқаруда ол жаңағы ауыл бар, тіпті кішкентай қалалар болсын, облыстық маңызы бар, аудандық маңызы бар қалада коммуникация жағынан әлі де халықпен тығыз жұмыс істеу жағынан біраз үлкен іс-шаралар жасау керек деген ой қозғайтқым келеді. Жақсы, жергілікті жерлердегі мәселелерге байланысты айтып жатсыз ғой. Өте орынды. Бұл енді өңірлердегі, ауыл аймақтардағы, енді мына қалалық деңгейдегі мәселелерді көтерген өте орынды. Оларда енді бұл мәселелер көбінесе шешіліп жатыр. Әсіресе мына цифрлық жүйелер, жаңа біздің спикерлеріміз атап өтіп жатқан, бұл ірі қалаларымызда ол жүзеге асып жатқандығы. Енді ауыл аймақтарға да, ауыл өңірлерге де осы мәселені енгізу мәселесін өте дұрыс көтеріп тұрсыз. Рахмет сіздің де пікіріңізге. Қазір онда тағы да біздің келесі спикеріміз Жанерке Қайратқызы. Сіздің де бұл бағыттағы осы мемлекеттік қызметті дамытуға байланысты біздің енді бүгінгі негіз талқылап жатқанымыз біріншіден мемлекеттік қызметті дамыту мәселелері және мемлекеттік басқарудың тиімділігін арттыру. Осы екі тақырып енді бір-бірімен сабақтас тақырып қой, сондықтан да бұл мәселеге байланысты да сіздің ой пікіріңізді естісек. Жалпы әріптестердің айтқанымен толығымен келсем, мемлекеттік қызметті реформалауда көптеген іс-шаралар жүзеге асты. 2011 жылы алғаш реформалар қолға алынған еді. Бүгінде ол реформалар өзінің жаңағы тиісті жаңағы нәтижесіне жетіп, кейбір жерінде ақсап жатқан тұстар да бар әлбетте, бірақ соны түзеу мақсатында жаңа концепция қабылданып жатыр. Жалпы алып қараған кезде әлемдік тәжірибеден мемлекеттік қызмет саласы қалыс қалып жатқан жоқ. Бір жаңа қарқынмен келе жатыр деп айтуға болады. Алайда бүгінгі таңда мен ойымша біз аса назар аударуға тиісті дүние бұл. Енді біз қазір мемлекеттік қызметтің сервистік моделіне өтіп жатырмыз дейміз ғой, халықты, азаматтарды біз жаңағы тек қана азамат қызмет алушы емес, сонымен қатар тұтынушы ретінде қараймыз деген. Ал енді мәселен Сингапур, Корея сияқты басқа мемлекеттерді алатын болсақ, ол жерде олар құндылықтар деңгейіне өтіп кеткен. Мәселен ұлт пен мемлекетке адал қызмет ету, құндылықтарын қалыптастыру және мемлекеттік қызмет пен жаңағы мемлекет пен халық арасындағы байланыс аясында жаңағы жаңа құндылықтар жасақтау деген сияқты сондай деңгейге өтті. Мен ойымша бүгінгі таңда біз де осыған назар аударуымыз керекпіз. Себебі жаңа Ахмет Байтұрсынұлының айтқан жақсы бір сөзі бар. Бұл ұлтқа қызмет қылу білімнен емес, мінезден деген. Ал мінез білеміз, ол жаңа құндылықтармен құндылықтарға негізделіп жаңағы дамитын дүние. Сол себепті кез келген мына коррупция мәселесі болсын, жаңағы проактивті болу керек деп жатырмыз. Мемлекеттік қызметкерлер ол тек қана жаңағы берілген лауазым емес, содан артығымен беруге, артығымен жасауға дайын болу керек деген. Бұның бәрі айналып келген кезде сол жаңағы мінез құлық пен құндылыққа байланысты болады. Әрине. Сосын тағы бір назар аударатын мәселе менің ойымша бұл жалпы мына мемлекеттік басқарудағы қабылданатын шешімдердің сапасы. Біз көп жағдайда мына орта шенді және төменгі жаңағы атқарушы биліктегі мемлекеттік қызметкерлердің басқару жүйесін реформалауға көп назар аударамыз да, алайда қабылданып жатқан шешімдердің сапасына көп назар аудара бермейміз. Себебі қандай жаңағы білікті мемлекеттік қызметкер отырмасын жаңағы өзінің лауазымында ие болып отырғанымен, егер біз дұрыс шешімдер қабылдамасақ, дұрыс стратегиялық бағытты айқындамасақ, онда кез келген біздің жасаған әрекетіміз босқа кетеді. Ол бізді жаңағы дұрыс бағыт, егер дұрыс бағыт қоймасақ, дұрыс бағытқа дұрыс қадамдармен жету мүмкін емес, қаншалықты жаңағы білікті болса да біздің мамандарымыз. Сол себепті осыған менің ойымша өте жіті біз назар аударуымыз керекпіз. Бүгінгі таңда мемлекеттік басқаруда, енді менің бұл жеке сарап шетіндегі пікірім, бізде мына стратегиялық жоспарлауда біраз ақсап тұрған тұстарымыз бар. Сонымен қатар бізде бұл неге ақсайды десек, өйткені біз жаңа бір шешімдерді қабылдаймыз, бірақ осы бұрын қабылданған шешімдерге баға беруде біз жаңағы осал тұстарымыз көп.
Себебі біз бұрынғы қабылданған шешімдеріміз қаншалықты өзінің жаңа нәтижесіне жетті, қай жерінде кемшілік тұстар болды, қандай қателер жіберілді дегенге егер біз баға бермесек, келесі шешімдерді дұрыс қабылдау бізде жаңағы орынды жүзеге аспайды. Сонымен қатар жалпы мына статистикалық ақпарат та мына мемлекеттік қызметтің тиімділігіне тікелей әсер етеді. Өйткені егер біз дұрыс сапалы ақпарат жинап, сапалы аналитика жасап, сапалы анализ жасамасақ, ары қарай біз дұрыс шешімдерді қабылдай алмаймыз. Сол себепті бұл жерде мемлекеттік қызмет, бұл тек қана мемлекеттік қызметкерлердің біліктілігін, кәсібилігін арттырумен ғана жүзеге аспайды. Бұл сонымен қатар осы жаңағы көптеген салалардағы жұмысты реттеумен ғана жүзеге асады деп ойлаймын. Жақсы, көп-көп рахмет сіздің де пікіріңізге. Азамат мырза, енді және біздің спикерлеріміз, тәуелсіз спикерлеріміз деп айтуымызға болады. Өйткені бұл мамандар, сарапшылар өздерінің енді әрине ой-пікірлерін жеткізіп жатыр. Және мәселеге байланысты бірінші спикеріміздің атап өткеніндей, және цифрлық жүйелерді енді мына ауыл өңірлерде әлде болса инфрақұрылым жағынан, коммуникациялық жағынан кішкене кемшіліктер бар екендігін айтып отырмын. Осы бағытта сіздер қандай-қандай жұмыстарды алдағы уақытта жоспарлап отырсыздар? Жаңа бірінші спикер бір қатар мәселелерді айтып өтті. Шын айту керек, бұл өзекті мәселелер көтеріп жатқан. Бұл жаңа аудан әкімдерінің сайлауы болсын, мемлекет қызмет көрсетудің сапасы болсын. Бұл мәселелер агенттіктің құзыретіне тікелей кірмесе де, бір қатар жақтары енді біздің қарауымызға кіреді. Әрине. Енді аудандық, мына облыстық маңызы бар қалалардың әкімдері келесі жылы сайлауы өтеді. Ауылдың әкімдері қазір кезек сайланып жатыр. Жаңа біз мен басында айтып кеткен тұжырымдама соң аясында бізде мысалы сайланбалы мемлекеттік қызметші санаты кіргізу қарастырылған. Ол қалай болады сонда? Кәдімгі әкімшілік мемлекеттік қызметші ол мемлекеттік қызметке кіреді және бұл мемлекеттік қызметтен ешқандай құқықтық бұзушылықтар болмаса, ол осы мемлекеттік қызметте зейнетке дейін істей беруге мүмкіндігі бар. Ал енді бұл сайланбалы мемлекеттік қызметші болғасын, ол кіреді де, мысалы, 4 жылдан кейін шығады. Яғни оның ротация мәселесі бар, оның оқыту мәселесі бар, оның жаңағы мемлекеттік қызметке кірудегі, шығудағы мәселелер бар. Оның осы мәселелерді реттейтін көптеген сұрақтар бар. Осы сұрақтарды шешу үшін біз бір қатар енді өзіміздің ойымыз бар. Осы заңға кіргізейін деп жатырмыз. Екінші жағынан ол біліктілік талаптары. Яғни қазіргі кездегі ауылдың әкімдері бұл әкімшілік мемлекеттік қызметші санатына жатады олар. Әрине. Аудан әкімдері де солай ғой. Аудан әкімдері олар саяси мемлекеттік қызметшілер санатына жатады. Сондықтан олардың да біліктілік талаптарына енді ауылдың жаңағы ауданның әкімдерінің біліктілік талаптарына біз де бірқатар өзгерістер енгіздік. Осы ертең сайланатын әкімдердің жаңағы сапасын көтеруге бағдарланған. Қызметінің. Яғни бұл біріншіден, екіншіден сайлауға түсетін азаматтардың қатарын көбейтуге. Яғни азаматтардың осы сайлауға қатысуға мүмкіндіктерін шектейтін бүкіл артық кедергілерді біз алып тастадық. Бұл біріншіден. Ал екіншіден мына мемлекет қызмет көрсету сапасына келетін болсақ, біздің агенттік олардың сапасын бағалайтын мемлекеттік орган. Яғни сіз мемлекеттік қызметті алғанда сіздерден артық құжат сұрастырса, немесе мемлекеттік қызмет қол жетімсіз болса, бір кедергілер жасалса, бюрократиялық көрсетілу болса, агенттікке өтініш жазып, арыз жазып, біздің қызметкерлер сіздің құқығыңызды қорғай алады. Қорғап, оны қалпына келтіреді. Мемлекеттік қызметшілер тарапынан егер де сондай кемшіліктер кеткен болса, мемлекеттік қызметшілердің осындай жұмысына жіберген қателіктер болса. Болса, нақты сондай қателіктер болса. Екіншіден біз қазір кезде мына қоғамдық маңызы бар қызметтер дейміз ғой. Сол қызметтерді қолға алып жатырмыз. Мына онлайн көрсетілетін мемлекет қызметтердің сапасына назар аударып жатырмыз. Әр мемлекеттік органға біз арнайы сараптама жүргізіп, қандай қателіктер бар екен әр мемлекеттік органға біз жүйелі түрде кіргізіп отырамыз және олармен бірге осы қателіктерді келешекте болдырмауға жұмыс істейміз.
Жақсы. Ал енді екінші спикердің айтқанына келетін болсақ, мемлекеттік қызметшілерді оқыту жайлы. Жетілдіру сапасын арттыру, енді Талғат Мырзаға қояйын деп тұрмын ол мәселе. Мен қысқаша айтып кетсем, яғни бізде мемлекеттік қызметші жыл әр 3 жыл сайын біліктілікті арттыру курстарынан өтеді. Одан басқа мемлекеттік қызметке кіргенде және бірінші рет басшы лауазымға тағайындалғанда қайта даярлау курстарынан өтеді. Осы барлық курстар, семинарлар мемлекеттік қызметшілердің әлеуетін, сапасын көтеруге, одан басқа олардың коммуникациялық дағдыларын өсіруге бағытталған. Енді жақсы. Әрі қарай мен Талғат Мырзаға қояйын деп тұрмын. Және екінші спикеріміз өте жақсы мәселе көтерілді. Мысалы, құндылық мәселесіне келетін болсақ, шынымен де жаңағы адал еңбек ету, адал халыққа қызмет ету деген және осы мемлекет қызметкерлердің ең басты бір өзінің принципі болу керек қой бұл. Өйткені мемлекет қызмет бұл қарапайым тұрғындар үшін, қарапайым азаматтар үшін жасалатын. Сол үшін оған мемлекет қаржы бөліп отыр, сол үшін сол қызметтерді дамытып отыр. Сондықтан да мені осы құндылықтарды осы мемлекет қызметшілерінің бойына сіңдіру үшін, енді ол бұрындары бізде ондай көп жобалар бола қойған жоқ, соған бір жаңа бағдарламалар бар ма? Бұған қоса қазір мысалға мына экономикалық бюджеттік мәселелер де қазір әкімдерге түсе бастады. Өйткені салықтық жеңілдіктер, кейбір салықтық мәселелер жергілікті әкімдіктерге беріле бастады қазір. Олардың енді тек қана бұрынғыдай басқару жүйесі ғана емес, бұларда жаңа қаржылық, экономикалық қазір заманда болып отқан деп тұрмын. Цифрлық нәрселерге дейін оның сауаттылығы мықты болу керек. Міне осы бағытта не істеліп жатыр? Енді бұл жерде ең алдымен мына мемлекеттік қызметшілерді оқытатын жалғыз ғана құрылым деп айтуға болады. Ол президенттің жанындағы мемлекеттік басқару академиясы. Мемлекеттік қызметшілерді дайындаудағы ең негізгі база осы жерде. Бүгінде академияның барлық өңірлерде филиалдары бар. Жаңағы спикерлер айтып өтті ғой. Ауылдық жердегі де мамандардың құзыреттіліктерін арттыру керек, кәсіби дайындау керек деп. Бүгінде осы академияның филиалдарында бұл процесс жүріп жатыр. Яғни кезең-кезеңмен жаңағы белгілі бір бағыттар бойынша, әртүрлі салалар бойынша оқытулар үздіксіз жүріп жатыр бізде. Жалпы академияның тұтастай бағытын алып қарайтын болсақ, бұл бірқатар оқыту бағдарламалары бар. Ол кәдімгі тұрақты түрде мына магистратура бағдарламалары, докторантура бағдарламалары, олардан бөлек мына мемлекеттік қызметшілерге арналған біліктілік арттыру курстары үздіксіз жүріп жатады. Ол кезең-кезеңмен, по этапно дейміз ғой, кезең-кезеңмен әрбір 3 жыл сайын мемлекеттік қызметшілер міндетті түрде осындай біліктілік арттыру керек, бұл да жүріп жатыр. Жаңа сіз айтқандай, өте дұрыс айттыңыз. Ең алдымен академия ол құзыреттіліктерді дамыту бағытында жұмыс жасайды. Әрине. Яғни академияның ерекшелігі басқа университеттерден ол белгілі бір ғылымның саласы бойынша ақпарат бермейді. Бұл жерде мемлекеттік қызметшілер ол білімді алған кезінде барлығының тиімділігі қандай болу керек, соған мән беру керек. Көптеген мемлекеттік қызметшілердің екі магистратура бітірген дипломдары бар, шетелде бітіріп келгендері бар, ғылыми дәрежесі бар. Бірақ күнделікті жаңа қызметтің барысында олар өздерінде қандай да бір дағдылардың жетпейтіндігін байқайды. Міне бізде жаңа қоғамдағы сұраныстарды ескере отырып, мына заманауи сұраныстар, талаптарды ескере отырып, осы құзыреттіліктерді дамытуға бағытталған курстарды оқу бағдарламаларын ұсынамыз. Яғни жаңа сіз айтқан цифрлық жаңағы сауаттылық та бар, оның ішінде қаржылық сауаттылық та бар. Аналитикалық қабілеттерді дамыту, сол арқылы шешімдер қабылдау кезінде белгілі бір деректер талдап отырып шешімдер қабылдау, зерттеу, коммуникация, адамдармен қарым-қатынастар, онан кейін стратегиялық жоспарлау деген сияқты әртүрлі осындай дағдылар. Бағдарламалардың барлығы жыл сайын, жарты жыл сайын десе де болады, жаңартылып отырады, өйткені қоғамда өзгеріс өте үлкен жүріп жатыр. Соған ілесіп отыру керек. Қызметте қаншама сұраныстар туындап жатыр. Әрине. Солардың барлығын бағдарламаны әзірлеу кезінде академия жалпы мына мүдделі тараптар дейді ғой, мүдделі тараптар, мемлекеттік органдар, қызметшілер бар, одан кейін оқып жатқан магистранттар бар, халықаралық сарапшылар бар, ғалымдар бар. Осылармен ақылдасып отырып, қандай құзыреттілік керек қазір, қандай курстарды енгізу керек деген бағдарламаны әзірлеп алады. Былайша айтқанда қазір академия мынау классикалық, мына кафедралық форматтан алшақтаған мүлде ондай формат жоқ. Қазір бағдарламалық оқыту деген формат бар. Ол бойынша жаңағыдай айтқандай, ең сұраныста деген курстарды бірінші әзірлеп енгізіп алғаннан кейін бағдарламаға, онан кейін барып соны жүргізетін кімдер деп оқытушыларды сырт жақтан іздей бастайды. Және практикаға бағдарланған оқыту болғандықтан, негізінен сол саланың мамандарын, практик мамандарын
жоғарғы лауазымды жаңағы саяси мемлекеттік қызметшілерді президент аппаратының жоғары лауазымды адамдарынан, іштерінен, үкіметтен, министрліктің басшылықтарынан, парламент депутаттарының іштерінен, әртүрлі саланың квази мемлекеттік құрылымдарының ең мықты деген мамандарын алып келіп, соларды оқытамыз. Яғни олар осы құзыреттіліктердің барлығын беруге тырысады. Жақсы. Енді Азамат мырза, қазір хабарымызда соңғы сұрағымыз, енді кез келген мемлекеттік қызметші мына жалақы мәселесі, әлеуметтік пакет деген мәселелер бар ғой. Сол бағытта, сол жаңарту бағытында қандай мәселелер жүзеге асырылады және қандай бір жаңашылдықтар бар? Қысқаша айтсаңыз. Бұл мәселелер біздің тұжырымдамада қамтылған. Яғни қазіргі кезде мысалы мемлекеттік қызметшілердің жалақысы өзінің жаңа қызмет өтіліне не мансаптық өсуіне байланысты. Қалыптасады. Яғни жалақы өсу үшін сен не мемлекет қызметте ұзақ жылдар бойы жұмыс істеуге қажет, не мансаптан бас маман, басқарма басшысы өсу қажет. Ал енді кейбір сарапшылар өзінің жұмысын жақсы білгенмен әрі қарай мансаптық өсуге ешқандай тетіктері жоқ. Мысалы, осы жұмыста әр қарай жұмыс істей бергісі келеді. Яғни сол үшін біз қазіргі кезде мына горизонталды жалақы өсіру мәселесін қарастырудамыз. Әлеуметтік пакет жағынан қандай? Екінші, әлеуметтік пакет жағына келетін болсақ, қазіргі кезде мысалы мемлекеттік қызметшілердің еңбек демалысын ұзақ жылдар бойы істеген мемлекеттік қызметшілерге қосымша күн беру арқылы шешу мәселесін қарастырып жатырмыз. Енді бұл алдағы жоспарланған жұмыстар. Ал енді қазіргі кезде істелінген жұмыстарға келетін болсақ, мысалы мемлекет... Қысқаша айтсақ, өйткені уақытымыз өте шектеулі. Негізгілерін қысқа айтып өтсеңіз. Мемлекет қызметшілерінің жалақысы функционалдық блоктарына байланысты. Әр функционалдық блокқа байланысты олардың жалақысы не көбейді, не қысқартылады. Сөйтіп біз мысалы бір функционалдық блокты қысқарттық. Екіншіден қазіргі кезде мына төменгі лауазымдағы мемлекеттік қызметшілердің жалақысын көтеру үшін мына грейдтерді қысқарту мәселесін қолға алып жатырсыздар, иә? Иә, қолға алып жатырмыз. Жақсы. Рахмет. Онда енді бұл тақырып өте ауқымды екендігі белгілі, сондықтан да алдағы уақытта тағы да біз арнайы бағдарламаларды дайындайтын боламыз. Сол кезде бұл мәселені әрі қарай талқылауды жалғастыратын боламыз. Осымен біз бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Сіздерге көп-көп рахмет. Қазір сөз кезегін жаңалықтар қызметіндегі әріптесім Динараға берейін. Динара, сіздерді әлемдегі және еліміздегі басты жаңалықтармен таныстыратын болады. Рахмет, Еркін Байғабылұлы. Встретимся с вами буквально через несколько минут. Расскажу о главных событиях в стране и мире к этому часу. А вы видели моего?